Саламатсыздар ма YouTube каналының көрермендері. Бүгін сіздермен пекин жапырағынан галупсия істейтін боламыз. Роза галупсия. Видеоның соңына дейін көріп, лайк басып, комментарий жазып, тіркеліп отырыңыздар. Сонымен бізге керегі фарш, пекин капустасы, күріш, картошка, сәбіз, пияз, қызыл бұрыш, қара бұрыш, тұз және паприка керек. Пекин жапырағын алып кесіп суға салып қоямыз. Фаршты бөлек істеп қоямыз. Күрішті бұл жерде ыстық суға салып, тазалап, жақсылап жуып аламыз да, ыстық суға бөктіріп қоямыз. Пекин жапырағын жұмсақ жерін жоғарғы жағын аламыз, төменгі жағын басқа тағамдарға қосуымызға болады. Міне осылай бөлшектеп алып, бұның үстіне де ыстық су құйып, шетке шығарып қоямыз. Оған дейін салмасын дайындайтын боламыз. Капустамызды осылай ыдысқа салып, үстіне қайнаған су құйып қоямыз бұның да. Біз оған дейін салмасының пиязын, сәбізін турап, фаршты дайындайтын боламыз. Бұл жерде картошканы да теркіден өткізетін боламыз. Пекин жапырағымыз кішкене жұмсады. Бұны судан алып, кептіре береміз. Кішкене құрғақ болып тұрғаны жақсы болады. Енді фаршымызды дайындаймыз. Бұл жерде галупсияның ерекшелігі, біз күрішті фаршқа қоспаймыз етке. Оны жаңа суға бөктіріп қойдық. Қазір фарш дайын болған кезде сыртынан аунатып алатын боламыз. Сөйтіп барып капустаның жапырағына орайтын боламыз. Спецтерін салып, бәрін дайындап, бұны тұмалақтап дайындайтын боламыз. Бұл жерде дайын болған фаршымызды алдын ала осылай дөңгелектеп дайындап қоямыз. Бұл орташадан үлкендеу дөңгелек болады. Тым кішкентай болуға болмайды, әдемі болмай қалады. Бәрін осылай дөңгелектеп дайындап қоямыз. Сонан соң жапырақты алып, фаршымызды күрішке аунатып аламыз. Сөйтіп, гүл құсатып, осылай белін бұл жерде укроппен байладым. Укроппен байласаңыз болады, пиязбен байлауға болады, көк пиязбен. Және өзінің капустаның өзінде тілгіштеп алып байлай беруіңізге болады. Осылай бүріп гүл құсатып аламыз. Төбе жағы ашық тұрады.
осылай жасайтын боламыз. Сөйтіп монтоваркамызға жайғастырамыз. Бұны 40 минутта дайын болады. Міне біздің голубцы розамыз дайын болды. Міне өйстіп дастарханға ұсынсаңыздар болады. Біздің голубцымыз дайын болды. Сіздермен бірге болған Лейла. Комментарий жазып, лайк басып, тіркеліп отырыңыздар.